Ассаламу алейкум. Қарғалпақ келін каналына қош келіпсіз. Бүгін мүлі ауқатымыз жүйірі күрдікті таярлаймыз. Бірінші болып қазанымызға май құямыз. Енді майымыз қызғаннан кейін пиязды салып, жақсылап қуырып аламыз. Енді көшімізді де қосып, бір араластырып, жақсылап қуырып аламыз. Енді бір помидор және бір қасық томат қосамыз. Помидор күтай қуырылғаннан кейін кешірді де салып, жақсылап қуырып алдым. Он 15 минут қуырғаннан кейін су құйдым. Бір қайнап шыққаннан кейін үстіндегі көбігін алып тастаймыз. Тұзлық үшін пиязға мен бірінші сорпаның өзім құйған едім. Енді оны қазанға қосып, үшетке алып қоямыз. Енді картошкаларды салып, піскенше қайнатып аламыз. Енді жүйірі күртіктің қамырын дайырлап аламыз. Жүйірі ұнның өзіне бір қасық жүз салып, ұсы қайнап тұрған суды қосып, қасықпен жақсылап араластырып аламыз. Бұл жүйірі күртік қамырын дайырлауға менің мамам көмектесті. Менің корей тілінде жүргізетін каналымнан жүйірі күртікті басынан ақырға дейін қалай дайырлағанымды көрсеңіз болады. Ол каналымның ссылкасын мен осы видеоның астына қалдырып кетемін. Әлбетте көріп, баға беріңіз. Мінекей жүйір ұнның өзін жақсылап араластырып алдық. Енді азғантай суығаннан кейін бидайын қосып, қамыр илеп аламыз.
Ендігі нәубет жүйрі күртіктің қамырын даярлаймыз. Қолымызда азғантай майлап, қамырыны домалақ қылып, қолымызда сілеп аламыз. Енді тұзлық үшін шорпаның тек майын алып, пиязға қосамыз. Картошка көшелері пісті, енді оларды сүзіп алып, шетке алып қоямыз. Ендігі нәубет қайнап тұрған сорпаға жүйрі күртікті саламыз. Міне жүйрі күртігімізде тайым болды. Іштейіңіз ашылсын, баршаңыз сау саламат болыңыз.